Неге бұл ойынды ойнадың? Өзім білетін шығармын. Біреу сені түрткіледі ма? Неге ойнап жатсың? Өзің жалғыз. Ойнаймын. Ойнайсың? Бұл ойында қалай әсер еткен білесің ба? Тыныш отыр, жынына келме. Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз қорқыныш әлеміне ең таңғаларлық және психологиялық әсері терең ойындарға саяхат жасаймыз. Қызықсыз күнделікті ойындардан шаршаған болсаңыз, мен сіздерге ең ерекше, шынайы қорқыныш сезім сыйлайтын ойындар туралы айтып беремін. Достар, осы видеоны қолдау үшін арнаға жазылып лайк басып кетіңіз. Бұл Silent Hills атты ойынның интерактивті триллер ретінде жасалған. Ойын өте тар коридорларда өтті. Мұнда сіз бірдей пәтердің ішімен қайта-қайта жүресіз. Әр өту барысында үйдегі атмосфера өзгереді, ал құбыжық Лиза ойыншыны аңдиды. Ойын шынайы дыбыс эффектілері, күтпеген қорқынышты сәттерімен танымал. Рейті ойын әлемінде жаңашылдық әкеліп, көптеген қазіргі хоррор жобаларға шабыт болды. Өкінішке орай, бұл жоба кейін тоқтатылды. Eternal Darkness. Жанры психологиялық хоррор. Бұл ойын кейіпкердің есінен адасуын ерекше тәсілмен жеткізеді. Санитиметр жүйесі арқылы ойыншыға кейіпкердің есінен тану процесі көрсетіледі. Экрандағы бейнелер бұзылады, қорқынышты дыбыстар шығады, немесе ойын жалған түрде тоқтап қалғандай көрінеді. Әңгіме әртүрлі тарихи кезеңдерде өтеді, және ойын шындық пен қиялдың арасындағы шекараны әдейі бұзады. Бұл ойын өз жанрында бірегей болып саналады. Doki Doki Literature Club. Визуалды новелла, психологиялық хоррор. Алғашында ойын қарапайым махаббат роман сияқты көрінеді. Бірақ уақыт өте келе оның шынайы табиғаты ашылады. Кейіпкерлер арасындағы қарым-қатынастар және олардың психологиялық жағдайы ойыншыны дүр сілкіндіреді. Ойын жасанды интеллект пен металл элементтерді, ойын бұзатын кодтарды пайдаланып, ойыншыға ерекше тәжірибе сыйлайды. Doki Doki ойыны психологиялық әсерге негізделген ойындардың жаңа толқынын бастап берді. Бұл ойын Фредди Фазбер пиццариясында өтеді. Сіз түнгі күзетшісіз және пиццариядағы аниматорник ойыншықтардан аман қалуыңыз керек. Олар сізге шабуыл жасап, кенеттен қорқынышты сәттермен мазалайды. Ойынның негізгі элементі камераларды бақылау және жарықты дұрыс пайдалану арқылы түр қалу. Бұл ойынның қарапайым, бірақ тиімді концепциясы оны танымал етіп, бірнеше сиквелдердің жарық көруіне әкелді. Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth. Жанр хоррор, шытырман оқиға. Бұл ойын Говард Лавкрафттың мифологиясына негізделген. Ойын әлемі паранойя мен психологиялық қысым атмосферасымен ерекшеленеді. Сіз жеке детектив Джек Уолтерс рөлінде жұмбақ жағдайларды зерттейсіз. Ойын барысында есінен тану және үрей механизмдері бар. Кейіпкер шындық пен галлюцинация арасында шекараны жоғалтады. Бүгін біз ең қорқынышты және әсерлі ойындар туралы әңгімелестік. Бұл ойындардың әрқайсысы өз ерекшелігімен сізді таңғалдырады сөзсіз. Егер сізге видео ұнаса, лайк басып арнама жазылыңыз. Ал пікірлерде осы ойындар туралы ойыңызды немесе тағы қандай қорқынышты ойындар бар екенін жазыңыз.